Yani biz Kur'an'da aytılgan, hadislerde aytılgan nerselerge yüzde yüz senemiz. Sol şunu meşkege oturgandığımız, sol şunu janazalarda okup artınan duğa jasap otkandığımız. Eğer de Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytkanı sen beytin bolsa, Kur'an'a sen beytin bolsa, ne işin ömürden ötken kişilerge bana so, sen beytin kebirlerden özü Kur'an bağışlap otkan jok mu? Sen beytin nersesi ne işin istep atır o? Görürüz ba? Jürektin tübünde bär senip tur o negiz. Jürektin tübünde bär senip tur bir nesege. Eğer sen beytin bolsa, aytu kerek değil mi? Men ölsem janazamı çıkarmaңдар деп айту керек қой. Айтуға дұғы жетпейді. Не үшін? Өйткен жүректің түбінде бәрібір бар ғой анау. Қорқып тұр ол. Бірақ кейде айтып қояды енді, бұл кім барып кепті деген сияқты нәрсені. Бірақ ол нақты нәрсе, біз бұл нәрселерге иман келтіреміз. Сондықтан біздің 5 уақыт намазымыз мешкеке оққан кездегі ол міндетті түрде Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям айтты ма? 27 есе деп, ол 27 есе болады ол. Сауабы. Оны қана андай нәрсе болмайды да, кейде математика есептей алмайтын нәрселер бар шариғатта. Өткенде бір имам кісілерге айтып атамын да, мысалы 5-ті 7-ге көбейтсе қанша? 35-і. Ал 5 уақыт намазды 7 күнге көбейтсе қанша? Мысалы 7 күн бар, 7 күнде 5 уақыт намаздан қанша намаз бар? 35 қой негізі. Бірақ қараңыз, 5-ті 7-ге көбейтсе 35 болатын болса, ал шариғат бойынша есептейтін болса, 7-ге 5-ті көбейтсе 35 емес. Калькулятор бар ма? Қанша шығып еді өткенде? 901 нәрсе шығады. Өйткені қараңыз, бір уақыт намаз мешітте оққан адам, жамағатпен оққан адам қанша есе деді? 27 есе. Енді қараңыз, 5 уақыт намазды 7 күн мешітте оққан адам 7-ні 5-ке көбейткен кезде 35 шыққан сияқты болмайды бұл. Мынау 5-еуін әр қайсын 27-ге көбейтіп барып 7-ге көбейту керек болады. Көрдіңіз ба? Шариғаттың кейбір нәрселері математикаға бағынбайды. 5 уақыт намазды мешітте 7 күн оқисыз, бірақ 35 сауап алмайсыз. Негізі 35 қой негізінде, бірақ 35 емес. Сондықтан иншалла біз иман келдірдік осы нәрсеге, мешіттерден қалмай келе берейік, намазымызға берік болайық. Намазымыздан ешқашан айырылмайық. Маңдай сәждеге тисін. Андай нәрсе болмау керек. Бүйтіп, шалқайған күйде өмірден өтіп кетуден Алла сақтасын. Кішкене иілу керек қой, бүйтіп. Иілген адамды негізі адам да жақсы көреді ғой. Алдыңызға біреу келіп, алдыңызда баяғыда бір көшеде кетіп барсақ, біреулер отыр. Барып амандассақ, тізесін жерге, тізесіне қойып алған ғой енді. Бүйтіп амандасып отыр да, қол тізеден айрылмайды. Қараңыз, ол адаммен екінші рет амандасқыңыз келе ме? Амандасқыңыз келмейді ғой. Кішкене иіліп тұратын болса, адамды жақсы көресіз. Ал Алланың алдында иілетін болсақ, Алла қалай жақсы көреді бізді? Маңдайымыз сәждеге қойып, қарасаңызшы, бүйтіп қастерлеп, бүйтіп қайта-қайта бүйтіп сүртіп жүрген маңдайымыз бар ғой бүйтіп. Крем жағасыздар ма? Білмеймін енді. Крем жағып жүрген маңдайды аяқтың деңгейіне түсіру деген нәрсе бар ғой. Аяқтың деңгейіне түсіріп, Раббым міне, бұл бас сенің алдында иіледі деп басымыз маңдайымыз сәждеге қоятын болсақ, Алла сол басты абыройлы қып қоймай ма бүйтіп? Қарасаңызшы, Алланың алдында иілген басты Алла одан кейін ешкімге иідермейді дейді. Өйткені бір бас екі жерге бірдей иілмейді. Не ол Аллаға иіледі, немесе көрінгенге иіледі. Көрдіңіздер ма осы нәрсені? Бұны бір адамдар ертең видеодан көріп алып, біреулер жақтырмай жүретін шығар, ойбай деп. Мен мысалы Аллаға иіліп жатқан жоқпын, басқаларға иіліп жүрген жоқпын деп ойлап жүр ол да. Бірақ иіліп жүргенін өзі де түсініп жүрген жоқ. Сол үшін маңдайымыз, басымыз Алланың алдында иілсін. Алла ол басты одан ешкімге иідермейді, иншалла. Мешіттерімізден қалмайық. Шалқай мысалынан қараңыздар. Иіліп тұрған не бар мына жерде өзі? Мысалы бір ағаш. Бүйтіп иіліп тұр да. Қалай қарай құлайды бұл құлайтын болса? Жоқ, иіліп тұрған жағына қарай құлайды ғой. Енді қараңыз, адамның да бір ниеті болатын болса бар ғой, бана намазға деген. Кішкене бүйту керек екен ғой бүйтіп. Сол кезде Алла оған нәсіп қылады екен ғой бүйтіп намазында. Ана иіліп тұрған ағаш, мысалы бір дуалда бүйтіп тұрады, бүйтіп майысып қалады ғой бүйтіп. Оған біз не қойып қоямыз бүйтіп? Тіреу қойып қоямыз ғой.
Енді бұл дуал былай құламайды ғой, бүйтіп. Болмаса бүйтіп иіліп тұрған ағаш былай құлап атқанын көрдіңіздер ме бүйтіп? Иілген жағына құлайды. Сол сияқты адам да кішкентай ниет қылып Аллаға қарай кішкентай ниет қылатын болса, Алла оған намаз нәсіп қылайын деп тұр ғой. Ал бағаны Құдай қаласа деп жүре береміз ғой кейде де мысалы. Ниет етіп қой көрген ғой, бес уақыт намазға деп. Ниет етіп, әшін, кішкенде ниет етіп бір, ниетінің бар екендігін білдірсе Аллаға, Алла оған намаз нәсіп қылады. Ал егер де бағанағы бүйтіп жүретін болсақ, ол Алла білетін, қашан келетін. Бірақ Алла кімге жақсылық қалайтын болса, оған өзінің алдында тұруға мүмкіндік береді екен ғой. Кімге жақсылық қалайтын болса, Алла оған не береді? Алдында иіліп құлшылық қылуды үйіне қабылдайды ғой былайша айтқан кезде. Анау карантиннің кезінде не болды? Карантиннің кезінде мешіттер жабылып қалды ғой. Сол кезде біз Түркияда оқып жүргенбіз. Сол кезде бір ұстазымыз айтады да, Түркияда да жабылды ғой, бірақ Қазақстандағыдай көп жабылған жоқ, енді бір жарым айдай ма жабылды. Бірақ кейін қайтадан ашылып, жұманы бағанағыдай арақашықпен оқып, бес уақыт намаз оқып жүрдік та. Сол кезде бір ұстазымыз бүйтіп айтады. Қарасаңшы, адам қалай ойлайды, біз қалай ойлаймыз да? Мешіттер жабылып қалған кезде біз кімді кінәладық біз? Үкіметті кінәлаймыз ғой. Ал ол ұстаз бүйтіп айтып отыр да. Мешіт жабылып қалды дейді. Қай күнәміз себебімен Алла бізді үйіне қабылдамай жатыр дейді ғой. Сөзді түсіндіңіз ба, қараңыз? Қай күнәміздің себебімен Алла бізді мешітке қабылдамай жатыр дейді. Кінәні кімнен іздеп отыр? Өзінен. Сол сияқты қарсаңызшы, Алла сізге мешітке келуді қалады ма? Қарсаңызшы, сізге демек есігі ашық. Қалап тұр, қалады сізді. Мешітке келді, қабылдады. Ал мешітке кірмеген қаншама адам бар емес па? 70-ке келген бір кісі бүйтіп сұрады менен. Мешіттің ішіне не істейді өзі деді ғой. Қорқынышты нәрсе ма? Сонда мешітке аяқ басып көрмеген екен ғой мешіттің ішіне қарайды. Мешіттің ішінде мысалы анау бізге қызық болады мысалы, церковьтің ішіне не істейді деген сияқты да мысалы, кіріп көрмеген адамға қызық қой, не істейді екен өзі деп та. Сонда қарасаң 70-ке келген адам мешіттің ішіне не істейді деді ғой. Өзіңіз ойлаңыз. Сонда сол уақытқа дейін мешітке кіріп көрмеу деген нәрсе да. Енді оны қарасаңызшы, ол өз ойлап жүрген шығар, мен мешітке барып көрмеген, мен бармаймын деп айтатын шығар. Бірақ мына жағынан ойласаңызшы, ей Алла сен қабылдамай жатыр ғой мешітке деген нәрсе да. Мысалы бір бастық біреуге ренжіп қалатын болса мысалы, кіргізбейді де ғой. Бұл офисін, бұл кабинеті болай тұрсын, ал охранникке айтып қоймай, ана сырттан кіргізбе деп те мысалы. Соны қарасаңызшы, мешітке кіре алмаған адамды Алла тағала қандай нәрсеге дейін әкетіп қалған. Сондықтан қараңыз, сіздер қуаныңыздар, мешітке келіп отырсыздар, Алла сізді қабылдап жатыр. Отырсыз мешіттің ішінде. Шүкір айтыңыздар, иншалла осы мешіттің ішінен көп табылыңыздар. Андайында сөз бар ғой. Алла бұйырған жерде сені іздемесін дейді. Түсіндіңіз ба ол сөзді, қараңыз? Алла бұйырған нәрсе бар ғой. Сол жерде сені іздемесін дейді. Яғни Алла бес уақыт намаз бұйырды ма, сол жерден сені іздемесін дейді. Яғни іздемесін дегені, сен сол жерде болуың керек деген сөз ғой. Кімді іздейді негізінде? Жоқ іздейсің ғой. Ей, пәленше қайда деп. Соны айтады. Алла бұйырған жерде Алла сені іздемесін дейді. Яғни сен сол жерде болуың керексің дейді. Ал Алла тыйым салған жерде Алла сені көрмесін дейді. Түсіндіңіз ба? Тыйым салынған жерлер бар ғой. Мысалы казинодан нағып отырсыз деген сөз, ол жерден сені Алла көрмеу керек деген сөз дейді. Ал Алла бұйырған жерде құлын іздемеу керек, Алла тыйған жерінен құлын көрмеу керек дейді ғой. Сол үшін мешіттен үнемі мешітте болыңыздар. Мынандай нәрсе бар да, мен адам дейді, мен адам мешіттің ішінде судағы балық сияқты дейді ғой. Судағы балық қалай өзі? Жағаға шықсам деп отыра ма бүйтіп? Судағы балық рахаттанып жүреді. Соны айтады. Мен адам мешіттің ішінде судағы балық сияқты дейді. О, рахат отырады дейді. Ал мұнафық адам дейді. Яғни мұнафық деген 200 адам ғой енді. Мешіттің ішінде тордағы құс сияқты дейді. Тыпырлап ана шыққысы келіп тұрады ана, мысалы торға қамап қойғаннан кейін ана
Bulay işat, bulay işat. Şıkkısı geledi o. Sonunda karamız. Meşittin içinde eğer de rahatlanıp otursanız, keremet adamsız o. Ütkere meşittin içindeki mu'min adam, kalay dedi, sudağı balık sekti. Sudağı balık sekti otur, o da Allah nasip olsun. Ana bir patçamen bir vəziri joldan ket bara jatıp, vəziri namaz oqalayın dep meşke kirip ketken, o strassadan ötüp baratqan sekti o endi. Sütüp meşke kirip, bana rahattan bitip, endi şıkkısı gemeyi oturgan o bitip. Keşik ketkenengen ana başçısı gelip aytqan o, esikten alın, ejerden esikten aykalay deydi. Ey, nağ bolsın, şıksay depti, nağ şıkıp etsin degen o. Sütüp bitip aytat deydi o. Seni işke kırgızbey turgan närse, meni sırtqa şıgarmay tur qoy depti. Көрдіңдер ме? Мешке кіру деген нәрсе, о көрінген адамға нәсіп бола бермейді. Мынандай жағдай көрген мен. Бір жігітті класстастары енді әзілдеп ауылдағандай, о мештің алдынан өтіп бара жатқан еді, екі жағынан ұстап алды да, ана мешке кіріп көрмеген адам 72 жылғы ма, білмеймін. Екі жағынан ұстап алды да, мешке қарай сүйреді ғой енді. Әзілдеп те, класстасы болғаннан кейін енді ойнап отырды енді. Ә сен хатя бір мешке кірсей деп екі жағынан ұстап кіріп гені сол еді. Жалаң аяқ қашып шықты ғой анау. Көрсе қандай адамдар бар? Қарасаңшы. Алла оны мешітке қабылдап тұрған жоқ та, былайша айтқан кезде. Кәнді сүйреп кіріп еді. Енді анау бітсе болатын еді ғой негізі. Ә жарайды, болды, болды. Қат сүйремендер өзім кірем депті мысалы ақыл бар адам сүйдеді ғой болды қатты ұят болады деп өз кіреді ғой ол мешітті көшеден мешіттің алдына дейін тармаса барды ішке кіргеннен кейін мешіттің ішінде онда әдепсіздік болмайды ғой енді жібереді ғой енді жіберген кезде қашып шықты ғой жалаң аяқта сонда не нәрсе ол да не нәрсе мешітте оны ана кіргізе алмай тұрған сонда жүректегі мәселелер ғой сол үшін иншалла алла егер бізді мешітіне қабылдап осы мешіттің ішінде осындай уағыз тыңдауды нәсіп қылған болса қуанайық. Бес уақыт намаз, бес уақыт намазымызға берік болайық. Бес уақыт намаз оқып жүргендер берік болсын. Оқи алмай жүрген адамдар серік болсын. Енді намазға серік болсын да енді. Намазға бастасын деп отырмын да. Ал намаз оқып жүрген адамдар намаздарыңызға иншалла берік болыңыздар. Енді білмейміз ғой мен танымаймын. Бәлкім намазға ниет қылып жүрген, жұмаға келіп жүрген адамдар болатын болса, қорықпай бастап кетесіңіз. Қорықпай бастап кетесіңіз. Андай нәрсе болмайды. Намаз оққаннан үйте алмай қаламын, анаға бара алмай қаламын. Өзіңіз де біліп тұрған кезде қонда ол нәрсенің дұрыс емес екендігін де. Бара алмай қалып тұрсаңыз, демек бір жаман жер болып тұр ғой енді. Намаз оққан адам бара алмайтын болса, андай нәрсе жоқ қой. Намаз оққандар барға болмайды, намаз оққандарға бәрі болады деген нәрсе жоқ қой. Бұл жерде мұсылмандарға болмайды деген нәрсе бар. Егер өзімізді мұсылман деп есептейтін болсақ, бізге де болмайды ол жерге баруға. Тек қана намазхандарға емес. Сондықтан намаз оқсам бара алмай қалам деген нәрсені алып тастау керек та. Мен өзіңізді шет жағасын біліп тұрсыз ғой, дұрыс емес екендігін оның. Сол үшін бармай тоқтата салу керек қой.